Чара, чара, чакс. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Қазақстан Ақтау телеарнасында 60 минут хабары. Бүгін бүгін дүбірлі дүйсенбі, қайтадан жұмыс күні келіп жетті. Бірақ десек те, дәл қазір түскі ас үстінде отырған көрермендеріміз болса, астарыңыз дәмді болсын. Сонымен біздің хабарымыз басталды. Армысыздар, қымбатты көрермендер, бүгін халықаралық достар күні. Барша бір бірімен шынайы достық құрып жүрген жандарды бүгінгі атаулы мереке мен шын жүректен құттықтаймыз. Қанат, сізді және сіздің достарыңызды да шын жүректен бүгінгі атаулы мерекемен құттықтаймыз. Рахмет, мен де сол таң атпастан достарымның барлығын құттықтап, ғаламтор желісінде барлық мүмкіндікті пайдаланып құттықтадым. Яғни үлгердіңіз. Сен ше? Шындығына келейік, мен әлі достарымды құттықтап үлгерген жоқпын, өйткені жұмыстың тығыздығына байланысты, бәлкім осы тікелей эфирден шыққан соң құрбыларыма звондап бүгінгі мерекемен құттықтап қалармын. Бәрекелді, қадірменді көрермендер, сіздер де мүмкіндіктеріңіз жіберіп алмаңыздар, құттықтаңыздар. 30-34-50 біздің бүгінгі телефонымыз және бүгінгі тақырыбымызды айта кетейік. Жалпы достық турасында досы көпті жау алмайды демекші. Осы турасында, жалпы достық турасында және біле білсек, Гүлнар, достық турасында афоризмдер өте көп. Көп, бірақ дегенмен де шынайы өмірде сол афоризмдерді біздер қолданамыз ба? Сол турасында да сіздердің ойларыңыз аса. Мысалы, біздің бала күнімізден келе жатырған көп айтылатын 100 теңгең болғанша 100 досым болсын деген. Сол 100 досымыз түгіл қазір бір досымызды қадірлейміз бе сол турасында? Ал және ойларыңыз ұтымды болып жатырса, онда біз бүгін бір емес, екі бірдей, яғни өзіңізге және досыңызға арналған екі билетті бірдей ұсынамыз. Сондықтан да қапы қалмаңыздар, хабарласыңыздар. Ал егер де бұл билеттерді қанжығаңызға байлап жатсаңыздар, онда сіздер премьера жексенбі және сенбі кезеңдерінде өкінішке орай күндерінде бара алмайсыздар, бірақ аптаның басқа күндерінде баруға толық мүмкіндіктеріңіз бар. Сонымен енді әңгімемізді бастайық. Біздің студиямызға шақыртылған қонақтарымызбен таныс болсақ, бұл жерде Мейрамгүл Қолғанатова, қателеспесек Диалог Ақтау қоғамдық қорының басшысы, директоры, және бізде студент жас Аяулым Қыдырбаева. Жалпы өздері осы достық турасында әңгіме өрбітеміз деп шақыртылған болатын. Қош келдіңіздер студиямызға. Сонымен енді қалай ойлайсыздар, досы көпті жау алмайды деп жатады, сол ұғым дұрыс па, Мейрам? Келісесіз бе сонымен? Досы көпті жау алмайды дейді. Бұл енді бұл мақалға менің өзімнің ойым жауабым. Әрине, досы көп болған ол жақсы ғой. Енді әртүрлі дос бар бұл өмірде. Амал достар бар, мысалға шынайы достар бар. Жалпы досы көпті жау алмайды. Досың көп болса, бұл жерде бұл мақалдың несі, досың көп болса өзіңе әйтеуір көп затты көмектеседі деген мағынада түсінемін негізінде. Мақалдың басты несін, мақсатын. Жалпы достық негізінде бұл өте үлкен ұғым. Ең басты достық адамдар бір-бірімен дос болу үшін өз-өзіне сенімді, нақты бір-біріне деген сенім болу керек ең бастысында. Оларда жаңағы қалай айтсам болады, дос не дейді жаңағы? Жалпы сіз досты таңдағанда қалай таңдайсыз? Досты таңдағанда енді мен шынымды айтайын, бәрімізде де дос көп шығар бұл өмірде. Досымды ешқашан сынамай, жаңағы сынап мінемеймін ешқашан. Өзімнің бір құрбым бар, Кенжегүл дейтін. Бірімізге осақ неше жыл болды. Өте жақын доспыз, сырласамыз, бірге сырымызды бөлісеміз, қайғыда да қуанышта да бірге жүреміз. Қолымыздан келгенше бір бірімізден түсінісуге тырысамыз ол кісімен. Түсінікті. Ал енді аяулым, сен жас буын өкілі ретінде өзіңнің ойыңды білдіре кетсең, сонымен сен қалай ойлайсың? Менің ойымша дос дегеніміз ол сенің қайғыңда бөліскен емес, қуанышыңда қызғанбайтын адам, нағыз дос деп саналады. Біздің қазір мектеп бітіргеннен кейін колледжге барған кезде көптеген өзімнің қатарластарымен таныстым. Сол жерде көріп жатырмын достың қандай болатынын. Жалпы мектептен бері балалық шағымнан дос болып келе жатқан жан құрбым бар, бірақ колледждегі жақын араласатындар олар
түсінесің достың қандай болатын. Олар тек сабақта жүргенде ақшаңа былай пайдаланатын достар да болады. Жалпы досқа сырды айтқан дұрыс па? Қалай ойлайсың, аяулым? Жалпы өзің бір құрбыңа сырыңды айтып, кейін аузың күйген күндерің болды ма? Жоқ, болды. Осы колледжге келгенде бұрыннан дос болып келе жатқан оған сенуге болады, егер өзің жақын танитын болсаң. Түсінікті. Ал енді неке, біздер айтып жатырмыз жалпы достықты, мына дос боламын осы адаммен деп таңдау керек па? Таңдау жүргізу керек па? Әлде достықты бұл өмірдің қандай да бір сәттері өзі досты саған жетелеп алып келе ме? Қалай ойлайсыздар? Сөзіңіздің жаны бар, негізі достыққа өзі жетелеп алып келетін сияқты менің ойымша. Оны мына кісімен дос болайын деп жатырмын деп алдымызға мақсат қойған жоқпыз. Осы сол өмірде өзі жетектей алып, сол досқа жетелеп апаратын сияқты өзім. Рахмет, түсінікті. Қанат, дәл осы біз арнайы осы тақырыпқа арқаулар сюжетімізге кезек берейік. Достық бұл өмірдегі еш нәрсемен бағаланбайтын құндылық. Дос табу оңай, ал оны сақтау одан да қиын. Достық қатынасқа нәзіктікпен қарап, берік сақтау керек. Өйткені ол да баптауды қажет ететін нәзік өсімдік сияқты. Біздер достықты сақтау үшін жан тәнімізбен еңбектенуіміз керек. Сенім мен жарқын көңіл достықты берік ететін тірек саналады. Өзі шынайы. Дос бола білген адамның достары да көп болады, және жер бетінде өзін жалғыз сезінбейді. Шынайы достық қандай да болмасын, өмірлік жағдайларда досыңа көмекке келіп, оны қолдай білуді талап етеді. Өзінің досынан белгілі бір нәрселерді қажет ететін адам шынайы достыққа лайық емес. Бұрын адал достық ең жоғарғы адами құндылық саналатын, сондықтан оны белгілі ақындар жырға қосқан. Біздің ойымызша, бұрын достыққа үлкен сезіммен және жауапкершілікпен қараған, достық үшін құрбан болуға да дайын болған. Бұрын асыл қасиет саналған достық бүгінде жай ғана қарым-қатынас немесе іскери байланыспен ғана шектеледі. Сонымен 60 минут хабары эфирде, сонымен досы көпті жау алмайды демекші, жалпы достық турасында бүгін тағы да ақпаратымызды қайтадан жеткізе кетейік. Бүгін халықаралық достық күні, сондықтан да барлық достарымыз үшін жүректен құттықтаймыз. Қадірменді көрермендер, сіздердің де мүмкіндіктеріңіз бар. 60 минут хабары аясында бүгінгі ойға ой қосып тақырып, бүгінгі достарыңызды, адал достарыңызды құттықтауға мүмкіндіктеріңіз бар. Асыға сіздерді шақырамыз, және ойларыңыз ұтымды болып жатырса, бүгін бір емес, екі бірдей билетімізді ұсынамыз. Яғни сіздің ойыңыз ерекше болып жатырса, сізге және сіздің досыңызға екі билет ұсынамыз. Ал егер де бұл билетті қанжағыңызға байлап жатсаңыз, тағы да ақпаратты қайталай кетейік. Сенбі, жексенбі және премьера кезеңдерінде өкінішке орай сіздер бара алмайсыздар, бірақ аптаның басқа күндерінде баруға толық мүмкіндіктеріңіз бар. 30-34-50-72-92 ақмаржан қаламыздың коды екенін тағы да ескертейік. Достарыңызбен, досыңызбен бірге киноға барып, әсем кинон тамашалайын десеңіздер, онда бүгін не екі бірдей билетті жеңіп алуға сізде мүмкіндік бар. Олай болса хабарласыңыздар. Сонымен енді Мейрамгүл, айтыңыздаршы, бізге қаншалықты өмірде, мысалға барлығымызды да қазір телефонымызды асып қалсақ, 100 емес 200-дің үстінде контакты дейміз ғой, адам көп, иә. Бірақ дегенмен де соның қайсысын, былай қарасақ танысымыз өте көп, бірақ барлығын бірдей доспыз деп айта алмаймыз, иә. Жаңағы әлеуметтік желілерде достықтар туралы айтып жатырсыздар. Олар әлеуметтік желідегі достықтар, олар мен ойымша дос деп есептемеймін. Олар енді әлеуметтік желідегі бір қайта серіктес ретінде санаймын өзім негізінде. Нағыз дос енді қасында жүрген досың ғой. Ол әрине ол да әлеуметтік желіде отырады. Әлеуметтік желіде де мысалы сырласып айтып қаласың әңгімеңді. Бірақ қолдан келгенше енді ол досыңмен бетпе-бет кездескен досың, ол өзіңнің кәдімгі сырыңды айтатын, нақты сол кісіге сырыңды айтатын дос, сырыңды жасыра беретін дос, сол солай деп ойлаймын. Ал әлеуметтік желідегі олар сырыңды да оларға қалай айтасыз, оны айту мүмкін емес шығар оларға. Оларға қалай сенімде оларға мүмкін емес. Түсінікті, бізге. Енді осы бізге хабарласқан Тұрар есімді көрермемізді қабылдап көрейік. Қанат, Тұрар аға, сәлематсыз ба? Алло, саламатсыздар ма? Сәлематсыз. Барлық телекөрермендерді бүгінгі халықаралық достық күні құттықтаймын, сіздерді де құттықтаймын. Бүгінгі тақырыптарыңыз өте күшті тақырып. Бұл тақырыпқа қатысты қазақта жақсы мақалдар бар. Мысалы, дұшпан күлдіріп айтады, дос жылатып айтады. Сосын қазақта тағы мақал бар.
100 жаңа досың болғанша, бір ескі досың болсын деген. Және тағы бір мақал бар. Егер сен досыңмен ұрысқың келсе, қарызға ақша ал дейді. Сондықтан досты, сыныптас достар болады. Мысалы, менің де Арман, Жандос деген, бұрыннан мектептен дос болып келеатқан достарым бар. Ол шын қиналған кезде білінеді дос. Және сен де көмектесуің керексің оған. Мен айтар едім, досы көпті шынымен тақыр бөде әдем, досы көпті жау алмайды дегендей. Бәріміз дос болайық, бауыр болайық, ағайын болайық, бір бірімізге көмектесейік. Рахмет. Тұрар, сізге бір сұрақ қоюға бола ма, Тұрар? Байланысымыз үзіліп кетті, бірақ десек те өте бір әдемі өзінің тілегін жеткізді. Дос болайық, бауыр болайық, расында да. Ал енді айтыңыздаршы, қыздар, қаншалықты аяулым достық сезім адамның көңілінде, енді барлығын жаңа айтып өткенде, барлығын бірдей біз достық сезімге қабылдаймыз. Қандай да бір себептер ме, қалай өзіңіз қалай анықтайсыз? Осы адам маған дос ау, осы адам маған жамандық ойламайды. Әлде мысалға, сіз қазір енді студентсіз, иә? Жасөспірімсіз. Яғни сізге әлде атамаңыз айта ма? Мен дос бол балам, мен дос болма деп. Осында бір жіктеп алсақ, иә, Гүлнар? Ата-ананың пікірі әрине болады, олар біліп жатады. Егер сен бір жаққа сұранатын кезде, сонымен бірге барам десең, сондай кездерде ата-ананың пікірі болады. Ал былай достың, сен ақыл кеңес сұрайтын кезде, нақты саған көмектесіп айтып жатса, сондай кездерде жақсы жағын байқауға болады деп ойлаймын. Өзің сынап көрдің көрді достарыңды? Жоқ. Ешқашан? Сынап көрген жоқ мұл, олар өз уақытымен білінеді ол кімнің қандай екен. Енді, аяулым Кенжегүл, енді біз бүгін студиямызға, Мирамгүл, біз бүгін студиямызға сізді жас буын ретінде қонақ қылып шақырып отырмыз. Өйткені, мысалы, үлкен жастағы апағаларды біз шақырған жоқпыз, себебі қазіргі көп жастар өздерінің достарын әлеуметтік желі деп айтып жатырмыз ғой, әлеуметтік желі арқылы тауып жатады. Сол тұрғысында да біз жастардың пікірін білу мақсатында ескере кеттік. Аяулы, мысалы, қазір студент 15 жаста. Қазіргі, мысалы, біз көп естейміз, жастардың арасында тұрақты достық деген жоқ. Мысалы, бір екі күн дос болады, кейін жаңағы арамызда ешқандай достық жоқ деген сияқты, басқа құрбыларымен араласып кетеді. Сол тұрғысынан аяулым өз басынан сондай оқиға өтті ма? Сені немесе құрбыларың сондай бір қиын жағдайға тастап қол ұшын бермей кеткен кездер болды ма? Иә. Мектепте бірге оқып, осы колледжге тапсыратын кезде бірге тапсырған өзімнің құрбым болды. Колледжге барған кезде ол басқа қыздармен, мен басқа қыздармен бөлініп кеттік та. Сол кезде сондай жағдай болды. Ол, бірақ әлеуметтік желі жағын айтатын болсақ, олар тек қана әлеуметтік желіде танысады, а былай өмірде оның қандай екен ішкі жан дүниесін білмейді. Сондықтан шынайы дос бола алмайды олар. Түсінікті. Яғни әлеуметтік желідегі таныстарымыз бұл шынайы достар емес дейді. Көбіне болмайды олай. Түсінікті. Бізге осы орайда хабарласқан Гүлсім есімді апамыз бар. Тілдессек. Сәлем, аңыз бен. Дос дегеннің достың тұрғы бар. Оның қазір жастардың достығы тек самалы ғой. Уақытша дос сияқты бәрі де. Үлкен достығы, қарым қатынасы барлығында да ол тұрақтылық қой. Интернеттен тауып алады, доспын дейді. Желіде отырады, доспын дейді. Бәрі де бір шамалы достық қой оладық, ақиқи достық емес. Түре келеді, түсінеді, ол дос қандай оладың, білет сол кезде. Апа, сіздің өзіңіздің шынайы досыңыз бар ма осы күнге дейін араласып келе жатқан? Гүлсім апа, сізге сұрақ қойсақ, сіз жасыңыз, осы жасқа дейін бірге дос болып келе жатырған жандарыңыз бар ма қасыңызда? Енді біздің дос болып кеткен жастарымыз қазір біздер 43 жылдық отыратын еркеміз болып өтіп жатыр. Жастардың біздер енді 60-тан өтіп кеттік қой. Әр жерде осындай тез амандығымызды білдіріп бала шағамызбенен немеелерімізбен бәрін бөлісіп жатырмыз. Достың түрі көп. Бегім соны айтамын да, нағыз дос аңдап басқан жақсы деген сөйлегенде де неткенде де. Түсінікті, рахмет сізге, рахмет сізді және сіздің достарыңызды. Апа, шын жүректен құттықтаймыз бүгін халықаралық достық күні. Қадірменді көрермендер, сіздер де атсалысыңыздар, сіздер де достарыңызды құттықтауға мүмкіндіктеріңіз бар. Достық ол тек қана бір күндік немен шектеліп қалмау керек сияқты. Достық олар қашанда жанымызда жүретіні белгілі. Бірақ дегенмен де өкінішке орай кейде бір өмірдің сәттерінде әттеген-ай деген кездер де болады. Бірақ соның ішінде меніңше, қыздар ренжімеңіздер, мен мынандай бір пікірдемін, ол тек қана менің пікірім.
емес, жалпы, қыздардың арасында достық болмайды дейді. Ер азаматтар, ол енді өзінің бір ер азаматтылығымен, өжеттілігімен, қайсарлығымен бір-біріне бір берік болып жатады. Бірақ енді ер азаматтардың арасында достыққа берік еместер де бар. Бірақ дегенмен де әйел азаматтары арасында достық қарым-қатынас болуы мүмкін емес деген жандар өте көп. Оны кейде былай дәлелдетті берген жайттар көп. Қалай ойлайсыздар өздеріңіз? Дәл осы сұрағыңызға мен өзім тоқталып кетейін. Осы жақын арада әйел бақыты бағдарламасында ұлттық телеарнасында дәл осы сұрақ қойылған болатын. Сонда мен ойланып отырым, қыздардың арасында достық болмайды дейді. Жаңағы еще бұл жерде психолог мамандарда достық болмайды деген дәлелдеп отырды. Мен айтар едім, енді әркімнің өмірі әртүрлі. Шынына керек. Біреудің өмірінде жаңағы сеніміне беріксіз достар кездесіп қалған шығар. Біреу басқа жандарда досқа берік жандар кездесіп қалған шығар. Әркімге әртүрлі, бұл тағдыр, бұл өмір. Сондықтан әркімге әртүрлі дос кездеседі. Бұл жерде мен айтарым, сенімді дос таңдауға ең бастысы ұмтылайық. Ол өзінен өзі көрініп тұрады достық дейтін. Қалай дос болатыны негізінде. Мен солай жауап берер едім. Яғни, Мейрамгүл, сенің ойынша, яғни достық бар. Достық бар. Өзімнің жағы өмір жолымнан деп айтайын ба, өзімнің шын айтқан достық бар сияқты. Айолым, сен қалай ойлайсың? Бірақ енді сен енді жасың 15-те, бірақ дегенмен де. Достық бар енді, ол әр адамның өзіне байланысты ғой. Егер досыңа берік, сеніміне берік болсаң, болады. Түсінікті. Бізге хабарласқан таңатар ағамыз бар. Аға желіде сайта беріңіз. Қайырлы күн, аға. Саламатсыздар ма, қайырлы күн, армысыздар ағайын. Қош келдіңіздер, студия қонақтары. Бүгінгі мереке мен жалпы баршаңызды құттықтаймын. Қазақстан Ақтау телеарнасы мен жүрегіңіз жылы, жүзіңіз жарқын, күніңіз шуақты болсын. Бүгінгі тақырыпқа орай менде айтарым бар. Менің осы Сайын Шапағат деген жерде Қара Мұрзаев Әбеш деген бір досым бар. Екеуміздің достығымыз әскерде тіпті шынығып кетті. Бұрын екі дос болсақ, енді деген мыңдаған дос болып кеттік. Сол Қара Мұрзаев Әбешке бір сәлемдемем жолдасаңыздар, көргендер болса айтсаңыздар екен деп. Және бізді қазіргі жастар болсын, өткендегі демейміз, қазір енді бір қазақтың мақал өсиет сөзі бар. Дос болу адамның ең алғаш міндеті. Кейбіреу дос болар, мақтаса бір жеті. Дос болсаң серік бол, досыңа берік бол. Арада өтепке ешқашан бермей жол деген. Таңатар аға. Және де осы мақалымды айтып отырып, осы іштеген жолдасы екеуміз, оға қазір Алматы облысын Сарыөзек деген жерде әскерде болдық. Сарыөзек пен Жаркенттің арасында 250 шақырым жер, арасында Жоңғар атауы бар. Сондай қызықты өмір сүрдік. Достығымыз нығая берді. Және де Ақтөбеде болдық. Мақтап ауданы бізді көріп отқан жолдастарымыз болса, таныстарымыз болса, барса, ол жердегі де жолдастарымызға бәріне достарыма сәлем айтқым келеді. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, рахмет. Сауал болғымыз келді, бірақ дегенмен де өте бір толымды әңгімесін айтты. Енді мысалы тағы да мынандай бар, енді көп досың болғанша сапалы досың, санаулы ғана досың болсын дейді. Ал кейбіреулер менің досым көп деп мақтанады да, бірақ қиналған кезде ішінен бір ғана сапалы дос шықпайды. Сондай кезде іштей қынжылып, жаңағы мен досым көп еді, бірақ осындайда маған бірде біреу қол ұшын бермеді ау деп бармақтарын істеп жататында көпшілік адамдарды кездестіріп жатамыз. Сонымен енді толықтыра кетсем, я Гүлнұр әңгімеңді. Осы бір достықтың бір осыны айтып жатамыз ғой, мысалы қиын сәттерде қол ұшын бермеген кезеңдерде өкіну керек пе? Достықтың, досыңның осындай бір әрекетіне. Өкіну жоқ, мен ойымша өкіндім. Дегенмен мен сол сәтте сол адаммен неге қарым қатынасқа бардым, неге сендім деген сияқты. Жоқ, әрине ол мүмкін оның оған жағдайы болмаған шығар. Әрине ол оған түсіндіруге қолында құлықты болу керек өзі. Ондай жағдай бәріміздің басымызда өтті. Досымыз көмектесе алмай қалғанда оны басқаша ойлап, бізге дос емес пе деген жағдайлар басымыздан өтті. Оны басқа досымызбен санасып, сонда маған дос емес пе екен деген ойлардың басымыздан меңзімі өткен болатын. Бірақ мен толықтай өзім ойлана келе, олай шешудің қажет жоқ деп санадым. Себебі шынымен де ол досыңның көмектесуге жағдайы жоқ шығар.
әрине ол ақша жағдайынан туындап тұрған мәселе емес, енді басқа да мәселелер көп қой. Мысалы басқа қандай мәселе? Бұл рухани тұрғыда. Иә, рухани тұрғыда. Ақшаны алып тастайық. Иә, рухани тұрғыда. Неге рухани тұрғыда сол бір сәтте жаныңда болмады олар? Менің ойымша рухани жағына білмеймін, өзі айтқысы келмей жатса басқа да жағдайларда оны, бірақ ең басты өзі түсіндіріп, мысалы мен осы айта алмаймын ол кісіге деген сияқты әңгімелер айтса, оны түсінуге болатын сияқты менің ойымша. Өзім ойлана келе солай ойланып шештім де ол мәселе негізінде. Бәрекелді, осы да бізге хабарласқан Ерке Май есімді көрерменіміз екен, қалда көрейік. Ерке Май, сәлематсыз ба? Алло, сәлематсыз ба? Сәлематсыз. Досы көпті жала алмайды деген тақырыпта үлкен тақырып қозғалатыр екенсіз, өте қуаныштымын. Кішкене ой пікірімді білдірсем деп едім. Досыз өмір тұсыз ас дейді қазақ халқы. Достық адамдардың бірі жаны қалап, шын жақын көріп, қалыққысы сеніп, тілектес мұраттас болуы деп білемін. Адамдар арасындағы достық сезімі өмірде ол өзі бір қажеттілік деп білемін. Бұрынғылар айтқандай, адамдардың адамсыз күні жоқ. Яғни бұл қай жерде адам өзі дос болып жүре, қай жерде жүрсін, жұмыста болсын, елде болсын, сапарда болсын, өзі ұғысып, түсінісетін, жарасып, жақын жүретін, өзара бүкпесі сырласатын жан іздейді. Яғни бұның түбі көп ақшаң болғанша көп досың болсын деген екен абай атамыз. Еркемай, негізі сауал қойсақ, жалпы мен ойыңызды түсіндік, кейін жаңағы сұрайын дегеніміз, әйел азаматтардың арасындағы достық расында да берік бола ма, әлде қалай сіздің ойыңыз? Әрине берік болады, ол адамдардың өзінің сана сезіміне байланысты деп білем. Тағы не десем болады? Сіз енді өзіңіз жалпы досты қалай таңдайсыз? Қазіргі таңдағы санаулы ғана достарыңызды, мысалы, телеарна арқылы құттықтасаңыз да болады, бәлкім олар сізді қазір көріп тыңдап отқан да шығар. Бүгінгі достар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Негізі дос қалай айтсам болады? Достықтың адал достық болады, арам достық болады. Негізі мына өзінің Абай айтқан ғой, жаман дос көлеңке басыңа күн шалса қашып құтыла алмайсың, басыңды бұлтшалса іздеп таба алмайсың деген. Негізі жалған достың кейпін шебер бейнелеп берген деп білемін. Қазір жаман дос та бар, жалған дос та бар, шын дос та бар. Сондықтан адамдардың қазір шын дос екенде, жалған дос екенде ажыратуы өте қиын. Сондықтан да бір көргеннен дос болу мүмкін емес деп білемін. Жақсы, Еркебай, рахмет сізге. Иә, жалпы айтып жатады, енді жамандықтың түбі шегі деп жатады, сондықтан да енді жамандық болмасын, бірақ дегенмен де енді өмір болғаннан кейін, ол ағым болғаннан кейін бір жақсы, жаман дүние ол қатарласып жүретіні сөзсіз. Енді осы бір сәтте қаншалықты енді досты сынамайтынымызды айттық, жеткіздік. Енді сырласуға келетін болсақ, иә, қаншалықты сіз жаңағы аңдып басып сырласасыз аяулым достарыңызбен? Өміріңіздегі әрине отбасы жағы жағдайларды айтасыз ба құрбыларыңызға? Әлде тұйықсыз ба сіз? Қандай сөзің жалпы? Ашықсыз ба? Кез келген адамға айта бермеймін. Тек ең жақын. Жоқ, енді ол сөзсіз. Енді кез келген кетіп бара жатқан адамға өзіңіздің жағдайды айтуы мүмкін емес қой енді. Ал енді достарыңызға? Достарымыз бәріне айтпаймын. Сенетін адамға. Саналы 3-4 құрбым бар өзің сенімді. Сіз ше, Мейрамгүл? Мен де солай. Жаңағы өзімнің жақын құрбыма сенімді, осы адам сыр сақтай алады ау деген жанға ғана айта аламын тек қана. Бірақ кейде болып жатады енді ашық сырлар, ондайды достарыма айта беремін. Жалпы сыр жасырмаймын өзім негізінде. Осы орайда бізге бейнеден тұрақты көрерменіміз хабарласты. Құралай есімді. Құралай, сәлематсыз ба? Саламатсыздар ма? Сізді құттықтаймыз бүгін халықаралық достық күнімен. Және сізден өлең шумағын күтеміз. Бүгін керемет тақырып болып жатыр. Айта беріңіз. Бүгінгі тақырып өте керемет болып жатыр. Енді қазір ғана қысқа да нұсқа өлең шығатын, негізі айтады оған. Шынында да
Құралай, сіз қазір өлең шумақтарынан кейін? Өзімнің досыма да көп сенім бермеді. Бір күнде де осында қимын, дұшпанның болып шығып қалсына сен кетірдім. А дұшпан, дұшпаныңа да көп кешіктіктер бермеді. Бір күнде де ол... Содан, қалай? Эфирде сайта беріңіз. Алло. Дұшпаныңа да көп кешіктіктер бермеді. Себебі ол сенің бір күнде де жақын досың болып шығып қалсына сен кетірдім. Мен өзімнің дос, осы қазір қалғандарды достыққа шақырып, осы өмірді құмыр отыр. Досыңменен өтер мереме бағаны. Досы көпті жауылмайды ол аны. Дос дегенің бірге туған бауырдай, бұл күндері үшін дос саусақ, анарлық. Дос дегенің жолдың жетпес алтын жан, бақытты сезімге шымайы. Дос дегенің арқа сер жақының қиналғанда қазылатын ұдайы. Артығыдан жоқ үшін досыңмен өмірде. Сәл нәрсені кіргенек кез көңілді. Қазақ деген дос қалып қой бәрінен, дос болайық, берік болып сеніне бөлмелік. Рахмет. Рахмет сізге. Мысалы байқап жатсақ, қанат қазіргі таңда көп адамдар біздің досымыз секілді көрінеді, бетімізге күліп қарайды, бірақ бетімізге күліп қарап жүріп та кейін ту сырттан жүріп арқамызға пышақ салатын да достар бар. Жоқ, енді ту сырттан емес, енді әңгіменің өзі пышақ салғанмен бірдей, бір жерде отырып тұрып кетсе, мысалға мен бір жерден өз жоқты көз жоқ деп әңгімені бастап кететін де жандар бар. Ондай. Ондай жандардың ішінде тек қана жастар емес, оның жаңа егде жастағы жандар да бар. Үлкен кісілердің арасында да бар. Өсекке жақын, өсек құмар дейміз ғой, былайша айтқанда. Әңгіме айтқанды жақсы көретін. Ондай достарыңда болған жақсы ма? Қалай ойлайсың, Мейрамгүл? Мүмкін ақпарат жинау барысында? Шыны керек, ондай достар бар. Мен ондай достар қанша айта берсін, бірақ олармен еш уақытта мен өзімнің қалай айтсам болады, күдерін үзбегенмін шын айтқа. Қасымда әліге дейін бар ондай достар. Бірақ мен олармен күдерін үзген жоқпын. Себебі ол кісінің ол маған достық жағы берік болса да, ол әдетке айналып кеткен нәрсе сияқты да, оларға да негізінде. Бірақ әліге дейін күдерін үзген жоқпын. Яғни әліге дейін сіз олмен достық байланысыңызды жалғастырып келесіз? Достық байланысын жалғастырып жүрмін. Маған оның мені ту сыртына айтқан әңгімесі еш уақытта қызықтырған емес. Ал енді айтыңыздаршы, мысалға мына достық деп жатырмыз ғой. Достық менімше, менің өзім ойым достық менің бір азамат екенімді бір сол дәлелдейтін сияқты ішкі заң сенім. Себебі мен еш уақытта досымды еш уақытта сынап көрмеген азаматтардың бірі екен. Бірақ өзім саралап қарайтын болсақ, нағыз мен достыққа бар азамат екенімді мен өзімді өзім өз-өзіме мақтанам екен. Жалпы осы орайда сұрақ келеді, достық бұл не үшін қажет? Ақша алу үшін бе, жұбану үшін бе, өкінген сәтте қасыңда бұл жалпы дос? Не үшін қажет бұл өмірде? Дос дейтін сөздің шыны керек, сырласқаныңда қасыңда дос болған жақсы негізіне. Қуанышыңда да, қайғыңда да бірге болған. Кейде, мысалы біз әйел адамзатымыз, біздер мысалға тұрмысқа шығамыз, негізі өзім тұрмысқа шыққан, тұрмысқа шыққан әңгі. Әңгімеге құмарымыз деп қойыңыз. Әңгімеге құмарымыз дейсіз ғой. Сыр айтқым келеді, жақын құрбаңа іздейсің, жақын құрбаңды. Сол кезде дос керек, саған көмегін айтатын, сырыңмен бөлісетін, ақылын айтатын. Кейде енді ақылсыз келте кесіп қойатын кездерімізде, сол достықтың да пайдасы өте тиеді екенін соны аңғардым. Достық сырласуға да керек, қайғыңда да, қуанышында бірге болған достың әрине ол керек. Яғни, мына айтып жатырық қой, мағадан бері әңгіме айтып жатырмыз. Досыңмен ұрсысқың келсе, досыңнан қарызға ақша ал деген сөз бар. Осы қанша алыпты дұрыс? Жалпы досыңнан ақша алған дұрыс па? Негізі сөзің үшін достан ақша алмаған жақсы сияқты негізіне. Дұрыс айтады негізі, досыңмен ұрсысқың келсе ақша ал деген. Ақша деген көп жерде дұшпан негізінде, сөзің үшіні керек. Меніңше ақша емес сияқты дұшпан, адамның сана сезімі ой сияқты дұшпан. Бұл жерде ақшаны біз, мысалға мен досымнан ақша алған кезде мен ұрсайын деп алған жоқ. Я, расында да қажеттілік туындады, қиыншылық болды, сол кезде алдым. Бірақ бергеніңде жаңағы берілу керек алғаннан кейін ол дүние. Неге, яғни меніңше адамның сана сезімі бұзылатын сияқты бұл жерде. Әрине енді, мысалға екі дос бір-бірінен
бір-бірінен емес, бір досы ақша алып жатса, енді ол алып келем, әкіп берем, ол досы оған сенеді, мысалға да, сөзінің шыны керек. Ол досы сол уақытында уәде бере алмай, әкеле алмай қалады. Содан кейін ол досқа да ақша керек. Қазір өздеріңіз білесіз, ақша деген біздің құндылығымыз ғой қазір заманда. Қазір еш жерде ақшасыз жүре алмайсыз, ақша бізге ауадай қажет. Бәрі жерде қазір мәселен шешетін ақша. Сол кезде досыңыз алып келмей, алып келе алмай, жаңағы өзіңіз жүзіне тұрмаса, сол достық әрі қарай жаңа өздерінің бір-бірімен жаңағы сөзге келіп қалуы, одан кейін жаңа айтқандай бір-бірімен өсек әрі қарай сосын достықтың нышаны бұзылады деп ойлаймын мен ойымша. Бұл жерде ол адамның сана сезіміне байланысты емес пе? Қалай болғанда да бұл жерде мысалы мен ақшаны бере тұра, мен де досым маған өзінің жағдайын айтып келгеннен кейін мен ақшаны бере тұра, одан бір ол егерде бірақ шынайы адаммен айтылып әңгіме өрбіткеннен кейін ол өзінің жағдайын айтқаннан кейін оған ренжуге де болмайтын сияқты меніңше досыңа. Әрине енді ренжуге болмайды, бірақ ол кісіге де ақша керек көп тұрған жоқ қой менің ойымша. Оған да ауадай қажет, бірақ ана досы сөзіне тұрмай қалды. Ал сол кезде ойланып қараңызшы, өзінің досына да ақша керек, бұл сөзіне тұрмай қалды, бұл ақшаны тауып бере алмай жатыр. Бұл жерде қалай дегенмен ол дос қызы жаңа досы ренжиді, сөзінің шыны керек. Осыны әрі қарай достықтың нышаны жайлап қатты бұзылмаса да нышаны бұзылады. Содан енді аяулымсыз айтыңыз, жалпы жас буын өкілі ретінде жалпы жастар арасында да осы ақша мәселесі жүре ма? Дос болу, дос болма. Мысалы аяулымда ақша көп, аяулыммен дос болайық деген сияқты. Ондай жағдайлар да бар ма? Кездеседі. Иә, сіздің сөзіңізге қосыламын. Ол адамның сана сезіміне байланысты. Себебі ол қарызға ақша берген жағдайда ол нағыз дос болса, жағдайын айтқан кезде түсініп арам ой ойламайтын еді. Ал егер түсінбейтін болса, иә, сана сезіміне байланысты ол жаман ойда қалып бір жаңа дақ пайда болады достықтарына. Мен бұл жерде айтқым келгенім, қыздар, жалпы адам дос бола тұра, қасындағы бір жанға мейірімді бола тұра, бұл рухани бір адамның, мен өзім біреуге мейірімділік таныта отыра, ол әрине сөзсіз қасында араласып жүрген досыңа көмектескеннің өзінде мен үлкен бір қайтымды дүние ойламайды екенмін. Меніңше сондай сана сезім болса, әлде олай ондай сана сезім болу дұрыс емес пе? Қалай ойлайсың, Мейрамгүл? Мысалға біз мейірімділік таныттық, бердік, бірақ ол қайтымсыз деп ойлау керек сияқты деп ойлаймын досқа, әлде ол да дұрыс емес пе? Ол да мысалға, әрине мысалға сіз біреуге ақша бердіңіз делік, иә, Мейрамгүл? Бірақ ол орнымен қайтпай жатыр. Осыны артынан сұрау алу керек, дұрыс па? Әрине ол, әрине достың өзі ең басында мен қайтара алмаймын деп айтса, әрине оның күтудің де әрине қажеті жоқ, бірақ ол мен осы уақытта әкіп беремін деп алып жатқан болса, ол сөзің шыны, ол сөзде тұру керек. Ал ол дос ақша, ол ақшаны қайдан алды екен, оның қалтасынан шығарып жатса, әрине ол түсінуге болады. Ол да еңбекпен келіп жатыр, осыны ескерген. Ол тауып беріп жатқан адам болғаннан кейін оған да қиын соғады, мүмкін сөзің шыны керек. Бірақ сіздің де сөзіңізде жаны бар, қайтымсыз деп ойлау. Көбінесе достықтар арасында қайтымсыз болу керек негізінде, бірақ қазір заман талабына адамның сана сезімі ондай ұғым еш жерде жоқ. Мен де осы жерде толықтыра кетейін, қанат енді сен айтып жатсың ғой, мен мысалы жандарға жақсылық қол ұшын берген ұнатамын деп, иә, дегенмен де жақсылық жасағаннан кейін көпшілік адамдар жақсылығыңды бағаламайтын адамдар бар. Сондықтан да, иә, бұл өмірде жақсылықты адамнан емес, тек қана бір жаратушыдан. Дұрыс айтасыз. Жалпы айтайын дегенім, Гүлнар, рухани тұрғыда өзіңнің ішкі жан дүниеңнің нағыз азамат, адал азамат екенін түсіну үшін өзіңнің бір жақсы қасиеттеріңді орнату үшін осылайша сәрекетке барған жақсы шығар деп ойлаймыз. Бізге хабарласқан Ақмарал есімді көрерменіміз бар. Тілдессек. Ақмарал, қайырлы күн. Саламатсыз ба, эфирдесіз? Саламатсыз ба, есімім Ақмарал. Мен бүгінгі халықаралық достар күніне құттықтаймын, және досымыз көп болсын, жауымыз жоқ болсын деймін. Және де мен жаңа пікірім айта кететін, қыздар арасында дос болмайды дедіңіз, мен оған келіспеймін. Неліктен? Себебі мысалы мен қасымда достарым, жаңа дос қыздарым қандай жағдайда болсын, қуанышта да болсын, қайғыда да болсын, бірге болады ол деген. Енді бес саусақ бірдей емес, мысалы басқа қыздар бар шығар, қасымда көре алмаушылық бірден болатын, бірақ мен қасымда достарым құдайға шүкір жақсы. Ондай нелер жоқ деп мен толық сенімді айта аламын. Түсінікті. Рахмет. Рахмет сізге. Енді мінекей қайтадан әңгімені қозғап жатыр, қыздардың арасында достық. Бірақ дегенмен де меніңше бұл жерде енді әйел азаматы ол әңгімеге жақын, қызғаншақ, сондықтан да меніңше солай бір неге ойлауға тура келетін сияқты. Әлде олай емес пе, Мейрамгүл? Енді жаңа айтып жатырсыз ғой, жаңа қызғаншақ деп жатырсыз.
айта тұрмын менде, досың, сенімді досың болса, оған сыр айтасың. Сыр айтасың, е? Ол сенімді досың, сенімді ақтауға тұрсат. Әрине, жаңағы достарың бар, жаңа сырыңды шашып қоятын, жаңа іші тарлық, кеңпейіл емес, іші тарлық достарың болады. Енді қолдан келгенде мен айтатын, мен сыр сақтай алмай сөзім шыны. Сырымды мен есті, жаңа сыртынан әңгіме айтса, мен оны қолдан келгенше оған жаңа қызығушылық танытып, соған жауап қайтарып жүрге тырыспаймын. Бірақ ондай жаңағы арамызда қыздардың арасында енді сөзің шыны, ол жасыратын ештеңе жоқ. Біздің қыздар қауымында өсекке жақын, тек қана қыздар жағы емес, ер азаматтар жағы да өсекке жақын. Сөзсіз. Сондықтан бұл жерде ең басы сенімді дос табу. Мен манада тақырыптың басында айтып кеткенмін, ең басы сенімді дос табу және соған сырыңды айту. Сол кісіге ғана шынымен де сырыңды айтсаң, ол сырың міндетті де ақталып, сақталады деп ойлаймын өзім. Енді тағы мынандай бір сөз бар, жау алыстан шаппайды дейді. Сол жау, сол достарымыздың арасында жүрген адамдар ма сонда? Енді ол әртүрлі өмірдің ағымына байланысты ғой. Мысалы, кейбір жандар, кейбір достар бұрыннан бері сырласып, өмірлік дос боламыз деп келісіп, серттескен достарын кейде ту сыртынан пышақ ұрады. Ол әртүрлі, бірақ менің ондай басымнан өтпепті, сондықтан ол тақырыптағы мен ештеңе айта алмас едім. Енді жалпы мынау қанат біз бөліп жатырмыз, қыздар арасындағы достар, жалпы ер азаматтар. Ал жалпы ер азамат пен қыз баланың арасында шынайы достық бола ма? Мысалы, ондай болады деп ондайға да кәдімгі сенім беретіндер де бар. Мен айта аламын, енді сөзсіз болады. Және өте бір менің өзімнің өмірдік өмірінде ер азамат достарым әрине бар, сөзсіз, бірақ өмірдің әттегенай деген сәттерінде сол бір ер азамат достарынан күткен іс-әрекетіңді қасында жүрген қыз бала, нәзік жанды достар тіптен саған айтпастан сүйің жүгіңді арқалап кеткен кезде ойланып та қаласың осы сәтте. Ол тіптен әрине сондай бір сәттерде әрине сөзсіз ер азамат достарынан күтесің, бірақ дегенмен де сол бір жүгіңді әйел азамат нәзік жанды арқалап кеткен кезде әрине сенім артып қалады. Сондықтан достық бар сияқты болады. Қыздар, сіздер қалай ойлайсыздар өздеріңіз? Достық, я өз басымда болды. Қазір бір жақын дос балам бар, ер адамдардан. Ол қыздан көрі сенімдірек деп айта аламын, себебі сыр сақтай алады. Және жаңа айтып өткен ақша мәселесінде бір жағдай болды. Мен көмек сұраған кезде қайтып алу деген ойында болған жоқ та, мен айтам, ол айтады, мен саған тек көмектескеніме қуанамын деп та. Сондай жағдайда ер адам мен қыз баланың арасында достық болады. А бұл жерде аяулы махаббат деп есептемейсіз бе? Жоқ. Кейде болады ғой, достықтан махаббат туындап жатады. Жаңа осы жерде мен де ойымды қосып кетейін. Әйел бақытында да қыз бен ер адамның арасында достық бола ма дегенде Ләйлә Сұлтанқызы айтқан болатын. Қыз бен ер жігіттің арасында достық әрі қарай махаббатқа ұласып кететін жағдай көп та біздің шыны керек ол өмір жолында. Мен айтар едім, сіздің шыны керек, мен ер адаммен дос болдым, бірақ достығымыз біздің ұзаққа барған жоқ. Себебі әйел азамат болғаннан кейін өзіңнің жарың болады, ол да жақтырмайтын шығар ер азаматтың дос болған. Сондықтан мен ойладым, ол әйел азаматқа ұзағына бармайтын сияқты. Жоқ, меніңше ол адамның сана сезімінің түйсігіне байланысты. Сана сезімінің түйсігіне де байланысты. Болашақ жарымның ер азамат досы болса, мен құптар едім. Енді тексересің дегенмен де, бірақ сенімге келу керек сияқты. Иә, енді әрі ер азамат әртүрлі ғой, әртүрлі санасы бар. Мысалға, менің мысалға өзімнің жан жарым сөздің шыны керек ер адаммен дос болғанымды негізі қаламайды. Бірақ мен жан жарыммен жаңағы отау құрмастан алдым, бірақ шынына керек өзімнің досым болатын. Бірақ одан кейін біздің достығымыз ұзаққа созылған жоқ енді. Себебі сіздің жолдасыңыз қарсы болды. Қарсы болды, иә. Түсінікті, осы орайда бізге хабарласқан көрініңіз бар екен. Есімі Лаура. Лаура. Қайырлы күн, Лаура. Лаура, сіз тікелей байланыстасыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Бүкіл маңғыстаулықтар, мен қалалық достар мерекесіне құттықтағым келеді. Содан кейін өзімнің кішігірім достар туралы жалпы айтқым келгені, кішігірім мінездеме айтқым келеді жалпы достар туралы. Дос дегеніміз жылатып, күлдіртіп айтатын адамды ең алдымен дос деп айтады.
тағы бір пікір келтірейін дегенім, мысалға шетелдерде жүрсек, біз шетелдерден бір қазақ баласын немесе қазақ адамды көрсек, ең алдымен жерлес деп қуанамыз да, оны дос ретінде қабылдаймыз. Одан кейін тағы да дос деп, күлдіртіп, жылатып айтатын адамдарды айтамыз, дос сүрінгенде қасында болатын, дене үшін болатын адамдар дос деп қабылдауға болады. Сосын сіздердің бағдарламаларыңызды көріп отырмын, қыздардың арасында достық болмайды деп жатырсыздар. Әрине, мен де сенем, қыздардың арасында достық болмайды. Өзімде сыныптас оқушыларыммен, көбіне доспалдарыммен, сосын бір-екі қыздармен доспын. Қыздар көре алмаушылық болады, қыздарда бір-біріне мысалға жамандап жатады. Сондай қыздар бар. Түсінікті. Мен балдар мысалға қыздар туралы көп әңгіме айтпайтын сияқты. Рахмет, рахмет сіздерге хабарласқаныңызға. Осылайша өздеріңіздің қателіктеріңізді мойындап тұрсаңыздар, әйел азаматтарды бәрі де жақсы болар деген ойдамыз. Бірақ біз әйел азаматтардың арасында достық болмайды деп жатқанымыз жоқ. Жалпы достық бола ма, осыған көзқарастарыңыз қалай деген ойдамыз. Және дәл қазір кезекті афиша айдарына кезек берсек. Ақтау қаласындағы Жүдесина кинотеатрының репертуарымен таныс болыңыздар. «Годзилла», «Приключение», «Боевик», «Фантастика», «Космический пират Харлок», мультфильм «Фантастика», «Боевик», «Приключение», «Люди Икс», «Дни минувшего будущего», «Фантастика», «Фэнтези», «Боевик», «Приключение», «Принцесса Монако», «Драма», «Биография», «Этим утром в Нью-Йорке», «Драма», «Комедия». Қосымша ақпараттарды 41-82-41-82-82 және www.kino.kz сайтынан біле аласыздар. Хабарымызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Бізге хабарласқан тұрақты көрерменіміз бар. Есім Ағани. Сәлематсыз. Алло, сәлематсыз. Сәлематсыз Ағани, сіздің не өзіңіз білейік? Тақырып өте орынды тақырып. Осында қонақтарына қош келдіңдер де, мереке құтты болсын бәріңізге. Тек достықтың тұғыры биік тұрсын дегім келеді. Бәрекелді. Енді осы тақырып бұрын өлең жолдарын береді, шумақтар шын жүректен шыққан, соны арнап берсем. Қиын кезде жанымнан табылатын. Достық деген ұғымға жаным жақын, қызығымен шыжығын бірге көре. Қайран, досым жынан біліп бағын жансын. Өмір деген осынау келесі жолда шын достықтың тұғыры биік жансын. Қайран жүрек қағазға түсірді ой. Достық деген шын ниеттен мәңгі болсын. Дегім біле. Рахмет. Ғани, сізге сауал қойсақ, мүмкін болса. Жарайды, рахмет сізге хабарласқаныңызға. Қадірмен көрермендер, әлде мүмкіндіктеріңіз бар. Хабарласыңыздар 30-34-50, бүгін халықаралық достар күні, достық күні. Бәлкім достарыңызды сіз де құттықтап қаларсыз деген ойдамыз. Егерде... Және де сіз ұтымды ой пікір білдіріп жатсаңыз, бәлкім осы екі билетті ұтып алып, бүгін Бәйтерек үшті кинотеатрына барып, сен киноны тамашалауға достарыңызбен барып тамашалауға. Енді достарымызбен тамашалауға деп айтып жатырық қой, жалпы қаншалықты досымызға уақыт бөлуіміз керек осы турасында. Күнделікті, таңертең, күндіз, әлде үш күн өткеннен кейін, аптасына бір рет пе? Жалпы қаншалықты көңіл бөлгенімізді? Енді қолдан келгенше, мүмкіндігінше қол біреуімізді кездесуге тұрсамыз. Енді қазір бізде біздің мына өмірдің ағымы, жұмыс. Я бізде өзіміз көбінесе жұмыстан қолымыз босамайды, бірақ қолымыздан келгенше дискас мезгілінде, мысалға кейде жаңағы мерекелік кездерінде мүмкіндігінше тез кездесуге тырысуымыз керек сияқты. Өзім де солай мүмкіндігінше тез, және енді мүмкіндігінше тез емес, күнде қасында жүреді. Яғни күнде хабарласып тұрамын. Күнде хабарласып тұрамын мен өзім. Яғни күнде жаңалықпен бөлісіп тұру керек дейсіз. Сау ойыңыз, аяулым. Жаңағы ер азамат досыңызбен күнде хабарласасыз ба? Күнде былай өмірде біз негізі былай өмірде таныстық, бірақ былай өмірде сізде екі өмір болса. Жоқ, әлеуметтік желі емес. Шынайы өмірде таныстық, бірақ күнделікті әлеуметтік желі арқылы хабар біліп тұрамыз, хабарласып тұрамыз. Яғни әйтеуір күніге уақыт деген уақыт болған сәтте хабарласқан жөн дейсіз ғой. Бізге хабарласқан Күмісай есімді көрермен бар, Күмісайдан сұрай кетейік. Күмісай, қалай ойлайсыз сіз, жалпы қаншалықты уақыт бөлуіміз керек достарымызға? Күнде уақыт бөлуіміз керек деп ойлаймын.
бүгінгі бағдарламада досы көпті жауалмайды дегенге пікірім бар. Достық екі демесе одан да көп адам арасында қарым қатынас. Ол жадыраған әлемде достсыз адам жоқ деп есептеймін. Әлеуметтік желіде өздеріңізге мысалға жүзден кем адам жоқ шығар. Интернеттегі достық дос емес, бірақ қасымызда жүрген досымыз интернетте де отырады емес пе? Мысалға жан досымыз қасымызда жүріп, өзге қалаға елге кеткен жағдайда сол жерде адаммен достасады. Бірақ ол достыққа берік болса, ескі досын ұмытпас деп ойлаймын. Сондықтан ол әлеуметтік желіде болса да бәрі бір. Енді сіздерге айтарым, достыққа адал болыңыздар. Мен сіздерге, өздеріңізге достық деген өлеңді оқып беремін. Дос дегенің адалдық, жасамауған арандық. Жадырасын досымыз болмасын онда жамандық. Дос дегенің бауырың, қамқоршыңдай анашың. Ол ағаң ініңдағы көмегіңді күтергенді. Дос дегенің байлығың, адамдар оны бағалың, сатылмайтын жоқ арандығы қасында болсын досың. Рахмет. Рахмет сізге. Осылайша өздерінің ойын жеткізіп жатыр. Қанат, неке біздің бағдарламамыз аяқталды да санаулы ғана минуттар қалды. Қонақтарымыздың соңғы... Кешіресіз, мына көрерменіміздің жаңағы сұрақтары мен жауаптарына мен де үлес қоса кетейін. Ескі досыңды ұмытпа дейді. Сөзің шыны керек, е? Мысалы, біздер қанша оқу орындарына, мысалы, өзім алыс оқу орнынға кетсемде, жаңа достар таптық, е? Жаңа достармен жүрдік, жаңа досың, жаңағы ескі досың сияқты қасында жүрді, оған сырыңды айтасың. Бірақ сөзің шыны керек, сөзіңе қосылам, бұл жерде ескі досың қолдан келгенше ескі досың қасында болған жоқсың, ескі досың асыл болады екенде. Бір нәрсені анықтап алайық енді хабарымыздың соңында, меніңше олар мына өмірдің сәттері. Мына сыныптастарың, ол жаңағы группаластарың, тағысын тағы жұмыстастарың, ол өмірдің ғана сәттері сияқты. Оларды барлық, оларды меніңше дос деп айтуға келмейтін сияқты. Ол өмірдің сәті. Оқудың барысында студенттік шақ, жұмыстас, кездесіп қалдың, кездесіп танысып қалдың, өмен сөйлесіп қалдың, меніңше солай сияқты. Жоқ, олай емес, Қанат. Мысалы, менде досым, бала күннен келе жатқан достарым, сол сыныптас құрбыларым, 3-4 қыз біз, бірінші сыныптан бері бірге оқып қалдық, міне әлі күнге шейін бірге сол құрбыларымыз сырласатында бірге жүретінде. Иә, әрине, мен де сіздің сөзіңізге қосыламын. Мысалға, сіз айтып жатырсыз, группалас болып қалу керек, жұмыста жұмысы. Мен де мысалға өзімнің жаңағы жандай құрбым, ол мысалға осы ауылымда қалса, мен жаңа оқу орныма кеткенде менің жаңа қасында жүрген жаңа сырлас досым болды. Сол кезде мен бірақ сындыра ескі досың қалай дегенмен ескі ол өзіңе жақын, бұрыннан бері сырыңды біледі, оған қаншалықты жақын болады екенсің. Бірақ мен ойлаймын, группа деп нешеге бөлудің қажеті жоқ. Түсінікті. Аяулым, сонымен сіз қорытындысаңыз, бір екі ауыз сөзбен. Аққуды атпа, досыңды сатпа дейді. Сол сияқты барлықтарың, достарыңызға адал болуларыңыз тілеймін. Рахмет. Жастардың тілімен осылайша өзінің тілегін жеткізіп жатыр. Рахмет сіздерге. Біз береттік редакторлардың ұсынысы бойынша Еркемай есімді бізге хабарласқан көрерменімізге бергіміз келеді, өте бір ұтымды ойын жеткізді. Еркемай, біз сізді құттықтаймыз. Мына екі билетті де сіз ұтып алдыңыз, Еркемай. Бүгіннен қалмай кинотеатрға баруыңызға сізде толықтай мүмкіндік бар. Сондықтан 24-ші арнаудан Қазақстан Ақтау телеарнасына келіп, өз билетіңізді төлқұжатыңызбен келіп алып келсеңіз жақсы болатыны сөзсіз. Сіздерге үлкен рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Жалпы 60 минуттың бүгінгі айтары осы. Расында да достықты сынауға болмайды. Достық бұл адамның өзінің ішкі рухани азаматтылығын бір баяндайтын бір сезім болу керек сияқты. Нағыз адам ретінде қалыптастыру үшін. Достарыңызға берік болыңыз, достарыңызды ұмытпаңыз және осы мүмкіндікті пайдаланып барлық достарымыз шын жүрекпен құттықтаймын. Мен де бүгін шын жүректен барлық достарымды осы атаулы мерекесімен құттықтаймын. Ал қымбатты көрермендер, сіздерге айтарымыз, кең пейілді адал достарымыз көп болсын, дұшпандарыңыз жоқ болсын. Әрдайым тек жақсы күнде жолығайық. Аман сау болыңыздар.